Lângă studio, da. Nu la voiam baie, e. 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 Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Кешіңізді жүргізушісі. Арна эфирінде түнгі студия жобасы Даня Бекжанов, Нұрмахан Мұханұлы, Абат біз! Шоуымызды істейміз! Тағы да кеш жарық, бағдарламамызды бастайық. Нұрмахан, бүгін қандай сюжет, сауалнама? Бүгін мен сіздердің интуицияларыңызды тексеріп көрем. Сұрақ болғанда, мен сіздерге жұптарды көрсетем. Олар өздерінің есімдерінің алғашқы әріптерін айтады. Сіздер есімдер кім екен табуларыңыз керек. Тамаша. Ендеше бірінші жұпты көрейік. Сіздердің есімдеріңіз қандай әріптен басталады? Қ. Кәмшат. Кәмшат. Кәмшат болмайды ғой. Кәмшат. Қыдан басталса, қаракөз болады. Қаракөз, құралай, қарақат, қарлығаш. Қыдырайлы қарақат немесе, иә? Жоқ. Жігіттің аты Қайрат сосын? Қуанды, қуаныш, иә? Қуаныш келетін сияқты, иә? Қуаныш сосын? Қанат. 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 Жарайды, қанат болсын. Қанат, қанат. Қызың аты кім болады? Құралай. Қанат пен Құралай. Қанат пен Құралай, бақытты болыңыздар. Көрейік. Енді толық есімдеріңізді айтып кетсеңіздер. Қуаныш. Қасиет. Қанат, қанат. Қуаныш дедің ба, қуаныш? Құралай. Таптыңыздар ма? Қасиет. Қасиет дейді, ешкім айтқан жоқ. Сонымен біз ұтылдық. Бірден өл. Иә, бірден өл, алып кет. Келесі жұп. Есімдеріңіз қандай әріптен басталады? Н. Д. Н, Д. Нұрбек, Нұрбек, Дана. Диляра, Динара, Дана. Нұрлан Динара, иә? Нұрлан Динара. Нұржан мүмкін. Нұрбек, Нұрбек, Нұрлан деп қазір көп қоймайды. Сонымен қызын аты Дана болсын ба? Диана. Динара. Динара басын, иә? Түріне Динара келеді. Динара сосын... Нұрбек. Нұрбек, Нұржан? Нұрлыбек. Нұрбол, Нұрбол. Мен Нұрлыбекке тоқтаймын. Давай. Сонымен дұрыс нұсқасын тыңдаймыз. Қандай есімдеріңіз? Нұрлан. Диана. Нұрлан деп айтты, Диана деп айтты, иә? Бірде бір ма? Жоқ, бір жарымда жарым. Иә, бір жарымда жарым. Жар. Аха, кет. Келесі. Есімдеріңіз қандай әріптен басталады? А. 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 Айдана. Айдана Асқар. Жігіттің есімі ше? Айдар. Арман сияқты. Арман болсын, қызын аты? Айдана. Айдана. Арман, Айдана. Мен ойымша Асқар сияқты. Арман және Асқар, иә? Алтында көрейік. Дұрыс жауабын көрейік. Ал толғаттарыңыз қандай? Алибек. Айдана. Айдана. Рахмет. Айдананы таптық, иә? Тағы да жарты. Алибек болды ма? Алибек. Алибек деді. Алибек. Алибек бола ма? Алибек. Алибек. Ә болу керек еді. Ә болу керек. Екіде бір. Екіде бір. Ал кеттік. Сіздердің есімдеріңіз қандай әріптен басталады? Әш. Әй. Әй. Аш дей ма? Әс. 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 Әй. Анжелина. Анжелина дейді. Әй. Анжелина. Сыдан? Самуэль. Самуэль. Жоқ, Самуэль бұл кісі Самуэль болмайды. Себастьян. Аян.
Сигурдсен болсын, Анжелина. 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 Ерлі зайыптылар. Ерлі зайыптылар. Иә, ерлі зайыптылар ақпарат үшін айтып кетіп жатқан. Анжелина және Брэд па? Эс. Сбрэд. Смит. Смит. Смит, Анжелина. Ал көрейік. Дұрыс жауап берейік. Full names. Стефан. Адишоа. Адишоа. Қалай болды? Қалай болды? Адишоа. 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 Қалай таппадық Адишоа? Оп, оңай болды. Адишоа, Стефан. Түріне қарап айтып қой. Адишоа. Өзіміз Адишоа ғой. Тамаша қошеметтеріңіз Нұрмахан Мұханұлы. Нұрмахан, енді осы жолы қалмайсың. Орын жоқ. Бүгін бізде қонақта Қазақстан чемпионатының жеңімпаздары. Астана баскетбол клубының ойыншылары Рустам Мурзағалиев, Роберт Лаури және жаттықтырушысы, тренері Ильяс Папатеодору және Раббани Занге. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Мына қошеметтің бәрі сіздер үшін. Ал студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? How are you? How was I? I'm fine. I'm really fine. I'm doing pretty good. Yeah, өте жақсымыз дейді. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Рустам? Жақсы. Көңіл күй тамаша. Енді біз үлкендерден бастаймыз. Жалпы Астана баскетбол командасының тренері Ильяс Мырзамен таныс болыңыздар, қошеметтеріңіз. Енді Ильяс Мырза, жалпы сізді, жігіттерді, бүкіл команданы шын жүректен құттықтаймыз. Жақында ғана Қазақстан чемпионатының жеңімпазы болдыңыздар. Құтты болсын. Қателеспесем 5-ші рет, иә? Иә. Құттықтаймыз. 5-ші рет. Жеңісті қалай тойлаттыңыздар? One good dinner. Өте жақсы әуелі дастархан. With coaching staff together, all together. Бүкіл тренерлік ұжым. Everybody, we are really happy for this championship. Барлығы енді сол көңіл күймен ұтқан үшін. Тек тренерлер ғана болды ма? Ойыншылар жағынан жоқ па? Just the coaching staff. Only coaching staff. Yeah. Тек қана тренерлер дейді. Without player. Ойыншылар қалай тойлатады Рустам? Мы сами собирались. Сами, да, без тренеров? Да. Так принято, да? Солай... Ну, как бы... Так получилось, я думаю, скорее всего. Араласпайсыздар ма бірге? Бірге тойлатады? У тренеров свои разговоры, у нас свои разговоры. У них свои гонорары, у нас свои гонорары. Тамаша, тағы бір шын жүректен құттықтаймыз. Және де осы чемпионаты үздік ойыншы болған Роберт Лаури. Қателеспесем. Роберт, шын жүректен құттықтаймыз. The best players. No, I wouldn't say that. Everyone's good players, tell them. I can't take all of the credit. Мен олай айта алмаймын. Бұл кісінің ойынша барлығының үлесі бар. Барлығы жақсы, күшті ойыншылар негізі. Тамаша, өте керемет ойыншы екен, бүкіл команданы жақтап. Жалпы, енді біз Рустам және Роберт командада ойыншылар, және Ильяс жаттықтырушы. Рабани, сіз... Мен негізі заңгермін бұл клубтың. А осы Астана клубында заңгерсіз? Астана клубын, баскетбол клубын. А неге бойыңыз ұзын? Енді Құдайдың бергені. Жоқ, Құдайдың бергені оны, жоқ енді жалпы Астана баскетбол клубына заңгерлерді бойына қарап ала ма? Сол мамандықтарды, қандай мамандық? Негізі мамандығым заңгер. Енді бұл спорт түрімен мен кезінде, студент кезінде айналысқанмын. Бірақ енді көбінесе көңілімді осы мамандыққа аударған үшін, мынау ойында алғарай жалғастырған жоқпын мен. Жоқ, мен ойлаған ғой, баскетбол, Астана баскетбол клубында барлық бойлары ұзын деп. Мысалы, сізге столовыйда тамақ беретін апайларымызда да бойлары ұзын. Жоқ,
ол қолында емес. Негізі енді елбасымызды айтқандай, қазіргі заман бой салыстырат емес, ой салыстыратын заман деп. Сондықтан әуелі біріншіден ойымыз дұрыс болса, сол дұрыс деп ойлаймын. Ал енді бой деген Құдайдың бергені. Тамаша Рабане, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Енді менде сұрақтар, жалпы Қазақстан футболын білеміз. Жалпы Қазақстан футболында Астана клубы және Қайрат клубы бір-бірлеріне арпа алысып, кәдімгі чемпиондыққа таласып жатады жалпы. Ал енді баскетболда жалпы сіздерге қарсы тұратын жалпы Қазақстанның қай командасы бар? Басты қарсыластарыңыз. Басты қарсыластарыңыз. Ильяс Мұза. We play final against Барса Тирау. Бұқсының ойынша енді Атыраудың Барсы деген командасы. It was last year championship. Олар былтырғы чемпиондар. And we play against Каспи. Каспи деген Ақтау қаласының командасы. And Тобол. Тобол Қостанай қаласының командасы. Ильяс Мырза, Ильястың өзі қазақтың есімі ол. Сіздерде бар ма екен? Жоқ. He likes. Like a Kazakh name. Ұқсайды қазақтың атына. Бізде жиі кездеседі ғой Ильяс деген есім. Ильяс деген екінің бірі жоқ. Жалпы Ильяс Мырза, Астанаға келгеніңізде бір қателеспесем 2 жыл болды. Жалпы Қазақстанда жұмыс істеу өзіңізге қалай екен? Қазақстан баскетболына қандай баға бересіз? First of all, people. People is really, really good, really friendship for us. Біріншіден ол сіздердің адамдарыңыз өте достастықпен андай керемет жақсы қарым-қатынасқа біріншіден соны атағым келеді дейді. Everybody are close to our and ready for help. Бәрі андай бір жұдырықтай ұқсап тірлікке салысқанда, атсалысқанда әрдайым көмек көрсетуге дайын. And of course, city is really nice. Мен кейінгі сол Астана қаласының қала ретіндегі әдемілігін айтқым келеді. It's a new city. Жаңа қала. Really synchronized city. Өте андай синхронизацияланған қала. I think has everything here. Менің ойымша бүкіл осы қала ретіндегі керек заттың бәрі сіздерде бар. Тамаша, рахмет пікіріңізге. Роберт, do you speak Kazakh? No, sorry. No? Just a little Russian. Кешіресіздер. Do you speak Russian? Little? No, I'm just kidding. No? Қандай сөздер білесіз? Қандай сөздер білесіз? Казах. Just спасибо. Пожалуйста. Спасибо, пожалуйста. Yeah. What else help? Привет. Хорошо. Хорошо. Ильяс Мырза, қандай сөздер? Завтра. Хорошо, завтра. Қазақтың сөздері ғой. Хорошо, завтра. Ерден сіз жалайсыз. Kazak work is orosh. Алай? Орош. Орош? Хорош. Хорош? Хорош. It's good. Yeah. Роберт, you хорош. Йо, хорош бой. Thank you. Жалпы енді Роберт Астанаға келгені бір жылдай болды. Болған жоқ әлі. Yes. Қай кезде келді Роберт? Октябрь. Сентябрь. Септембр. Септембр. Yes. Қыста қалай өтті Роберт? It's the coldest place I've ever been in my life. Ең суық жер менің өмірімде болған. Ойын қалай жүріп жатыр? Өзің көңілінен шығып жатыр ма? Ел ұнап жатыр ма? I love playing for Kazakhstan. I love, like Coach said, the people here, very friendly. Hey, hello, Lowry. They treat me really good. The food, I like the meat. The horse meat is pretty good. Сол жаңа ғана тренер Мырза айтқандай, адамдардың арадағы қарым-қатынасы, олардың достастығы, олардың әрдайым көмекке көрсетілуі, одан басқа маған ұнайтыны тамақ. Сіздердің жылқы етінен жасалған тамақтарыңыз өте ұнайды. And you know, just playing in the Kazakh league and playing with my Kazakh players, they're good people. So this is a. Қасында ойнаватқан қазақ жігіттер, Қазақстанның қазақстандықтарымен бірге ойнағанын мен көрдім, жақсы жігіттер. Бірге ойнағанына қуанышты. Рустам, үйге қонаққа шақырдың ба? Етке? Yes, of course. I never go, but he invite me, of course. Ильяс Мырза, өмірінде бармаппын, бірақ шақырды дейді. Иә, бару керек. Ол жерде мына бес бармақ болады, иә, Рустам. Үлкен ниет асады. Жалпы, Ильяс Мырза қатал тренер ма? Yes. Yes, Роберт. Yes. Maybe players know better than. Ильяс Мырза ұрысқан кезде қай тілде ұрысады? Түсінесіздер ма? Ну, сейчас уже понимаем под конец сезона.
Но он в основном ругается на своем языке, на греческом. Угу. Но уже не многие... обидно, да? Если... Ну да, уже сначала не понимаю, сейчас уже более-менее обидно. Может, уже начинаешь понимать. Басында или сам зарсу ватыр со сендер. Sometimes it's better to not understand. Бір жылдан кейін түсіне бастады, шамалы бір... Тиетін болды төздер, дейсің. Роберт Мырза келет дегеннен бастап қыздар көп SMS жазды, Нұреке. Жалпы шаш үлгісі жайында сұрады бізден. Шаш үлгісі қалай аталады, жалпы қалай жасалады деген сұрақ Робертке. It's a different hairstyle. It's like Bob Marley, but it's unique hairstyle. It represents me. I think it represents the struggle. It represents who I am as a person. And to do, I really don't do so much. Like, I don't practice my hair. I just let it grow and grow and grow, and it just continues to grow. Бұл айтады, енді менің шашым енді басқа шаштың түрлеріне қараған кішкене өзгеше. Шам алған өзгеше. Yeah. Енді бірақ айтады, менде ешқандай не жоқ дейді, бір мақсат болған жоқ дейді. Әрине, мен айтады, Боб Марлидің стиліне ұқсаған деп. Бірақ мен тек қана өсірдім, өсірем. Енді... болды, соны өріп қояға салады. Қай жерге дейін өсіресің оны? Қандай жоспар? I want to cut soon, maybe. I will cut. Мен оны енді біраздан кейін кесемін дейін. Ана ойнап атқан кезде басқа біреудің көзіне тиіп кетпей ма? Yes. Yes, sometimes. Кей кезде тиеді. If I don't have rubber band, you know, this band is bad for me. Соны кей кезде соны қыстырып қойған кезінде қыстырып қоямын дейді, өріп. Yes. Арқасында. Бірақ біреуге тиіп кетсе ойыншылар деп шашын тартшы. Тамаша, біз енді сұрақтар. Бізде бірге тағы бір ақпарат бар екен Роберт жайында. Жалпы Роберт Мырзаның бойында жалпы денесінде 20-ға жуық татуировка бар екен. Ол татуировкада жалпы қазақшасы қалай татуировканың жалпы ойнаған мемлекеттердің тулары салынған екен шынымен де. Шынымен де ма? Барлық елде Рустам ойнаса, сол елдің жалауын татуировка ретінде қалдырады, иә? Да, то есть он где он бы не поиграл. Қазақстанның туы қай жерде тұр екен? Туы бар ма қазір? No, later. Так, скоро сделает. Қазір жоқ дейді. Негізі бұның татуировка әр елдікі бар. Ол елді ойнап болған кезде сол елдің жалауын татуировка есебіне сурет қып салады. Бірақ қазіргі таңда бұл әлі бізде ойнап жатқан үшін енді жасайын дейді. Бірақ енді бір ойлап қойған шығар, қай жерге Қазақстан туын жасаймын деген сияқты, бір жер сатып алдың ба? Бір жер алып қоямын деп, мына жер үй соған шығармын деп. Арнайы. On my back. On my back. Because all the tattoo is on my back. So yeah, any place. Арқаға дейді, бірақ енді нақты арқаның қай жерінде екенін әлі шешкен жоқ. Шешкен жоқсыз, да? Оны кім болып отырып шешесіздер? Ақылдасасыздар. Команда болып па, отбасымен бірге ма? No, I don't need to make a team decision, but no. Жоқ, оны ешкіммен ойластырмайды. Ильяс Мырза, сізде ондай жоқ па әдетіңіз? No. Әр елде жоқ. No tattoo, no hair like him, nothing like him. Тату жоқ, мынадай шаш жоқ. I'm totally different, like, you know. Жоқ, ойлағым, әр елде... бөлек мынау кісіге қарағанда. Әр елде жаттықтырушы болып, сол елден кейін бір тіс шұлатын болса. Жоқ. Тамаша. Енді сұрақ жалпы Роберт Мырзаға, жалпы Рустам, сенде жауап берсең де болады. Жалпы футболшылар гол соққан кезде неше түрлі қимылдар жасап жатады, айқайлап қуанып жатады. Сіздерде ерекше қуанудың түрлері бар ма? Сіздер қалай ерекшеленесіздер жалпы футболшылардан? Мен білемін, баскетболшылар бір-бірін бит ұрады, денесін. Да, есть такое, такая же радость. Ну, трехочковые, когда забиваются, некоторые на пальцах показывают. Например, бежи защиту и вот показываешь, что трехочковый забил. Ну, у каждого по-разному, то есть. А если трех пальцев нет? Мес трех мес. Жалпы енді ойындар туралы айтып жатырмыз. Қазіргі кезде сіздер плей-офф ойындарына өттіңіздер. Тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Алғашқы қарсылас бұл атақты енді чемпион команда деп айтуға ЦСКА командасы, иә? Сол ойынға дайындық қалай болып жатыр, Ильяс Мырза? ЦСКА is the best team in Europe. It's a championship in Europe. It's a championship in ВТБ. But for us, I think it's an easy game. Easy game because we success our goal to go playoff. We are champions in Kazakh League, and now we have to enjoy these games against CSKA. Бұл бар сұраққа жауап бергенде, әрине,
ЦСКА ол Европада үздік команданың бірі. Иә, үздік команданың бірі. Сондықтан оларға қарсы ойнау деген негізі біз үшін өте бір жақсы нәрсе, көңіл күй нәрсе. Себебі біз ойыннан әрине үздік қана эмоциялар аламыз дейді. Үлкен тәжірибе бір жағынан. Қарсыласы мықты болған жақсы ғой. Енді ары қарай біздің өзіміздің жақсы көретін айдарларымыздың бірі ол еркін микрофон көрермендерден сұрақ. Сәлеметсіздер ме құрметті қонақтар. Рустам аға, сізге қоятын сұрағым бар. Рустам аға, болашақта сіздің ұлыңыз өзіңіз сияқты баскетболист болады ма, әлде жұртым балалар сияқты юрист болады ма? Жұртым балалар сияқты. Жұртым балалар сияқты. Не знаю. Ну сейчас все пути открыты. То есть как бы что выберет. Келесі. Ілияс аға, сізге қоятын сұрағым. Егер жігіттер сіздің үмітіңізді ақтамаса, сіз қай тілде ұрсасыз? In Greece. In Greek language. No. Грекия тілінде. Every language. English, Russian, Greek. Жоқ, ашуланса грек тілімен ұрсады. Қатты ашуланса орысша ұрсады. Роберттің айтуы бойынша, егер қатты ашуланса, дүниежүзінің бүкіл әлемнің қанша тілдері бар, соның бәрін ұрсады дейді. Егер қазақ тілінде ұрсатын болса, болды. Балдар нашар ойнаған. Егер қазақша ұрса. Қазақша ұрса тиеді ғой жаман. Ашу көзі ұрсады. Келесі айдарымыз әрине қонақтармен ойын ойнаймыз. Сіздерді ортаға шақырамыз. Қошеметтеріңіз. Құрметті көрермендер, қазір біз Астана баскетбол клубымен тамаша ойын ойнаймыз. Сонымен ойын кәдімгідей дәл өздерінің жасап жүрген жұмыстары дәл осы жерден баскетбол добын қақпаға салу керек. Дәл әр қатысушыға үш мүмкіндіктен береміз. Сонымен ұтылып қалған адам ән айтады. Сонымен ең бірінші кім бастайды? Отылған адам шаш қысқартады. Шаш қысқартады дәл осы жерде. Иә. Роберт ойындама қазір күн жылды. Сонымен кеттік. Ең бірінші біз қонақжаймыз, сондықтан да ең бірінші Ілияс мырзадан бастайық. Үлкен сыйлаймыз, жалпы жаттықтырушы. Ілияс мырзадан бастаймыз ба? Жоқ, кішкентайдан бастайық. Рустам, сен кішісің ба? Иә. Кішіден бастайық. Енді кішіден бастаймыз. Рустам мырза, қошеметтеріңіз құрметтеріңізде. Кеттік. 3 2 1 қошеметтеріңіз құрметтеріңізде. Бір ұпай түсірдіңіз, қалғандары жігіттердің байлығы 2-2 ұпайдан және есіміңіз? Раббани. Раббани ғана тек өкінішке орай мүмкіндігін пайдалана алмады. Жоқ, қазір Раббани тегізген жоқ қой. Иә. Жартылай финалдар болсын, жартылай финал. Жартылай финал. Иә, екі реттен лақтырады. Осыдан ұтылған адам шашын қысқартады. Иә.
Рабани диванға отырады. Yeah, semi-final үшін. Өзім түсіндірем қазір. Рабани, welcome to диван. Диванға жайғастыңыз, сонымен. Енді жартылай финал. Жартылай финал кім-кім болады? Онда Ильяс пен Рустам жартылай финал. Ильяс пен Рустам жартылай финал. Екі реттен лақтырамыз. Екі мүмкіндіктен береміз. Сонымен ең бірінші Рустам мырза. Сонымен бірінші мүмкіндікті пайдалана алмады Рустам. Сонымен кеп келесі. Тамаша. Сонымен өкінішке орай. Тағы екінші мүмкіндік босына кетті. Екі мүмкіндіктен Рустам мырза. Екі ақ мүмкіндіктен. Екі ақ мүмкіндіктен. Жоқ. Сонымен енді келесі Ильяс. Ильяс мырза. Quarter final. Сонымен Ильяс мырза. Дайынсыз ғой. Окей? Өкінішті. Енді Ильяс. Екінші мүмкіндік, соңғы мүмкіндік. Кеттік. Үш, екі, бір, кеттік. Робер. Сонымен өкінішті. Сонымен өкінішті Роберт мырза түсіре алмады. Енді келесі кезек Нұрлан мырза да. Сонымен кеттік. Үш, екі, бір. Тамаша, екінші мүмкіндік. Құрметті көрермендер, бұл ойында жеңіске жеткен Нұрламызда екі мүмкіндіктің екеуін де тиімді пайдаланды. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Супер финал. Бұл финалда қатысатындар Ильяс мырза және Нұрламызда. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Ең бірінші бастайтын ол Нұрламызда. Сонымен кеттік. Мына доптан телевизор қымбат негізі. Сонымен келесі кезек Ильяс мырзада. Құрметті көрермендер, ойын өте әділ болды деп ойлаймын. Бұл ойынның чемпионы Ильяс мырза. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Түнгісуде бағдарламасының қолақтары Астана баскетбол клубына рахметімізді айтамыз. Және де барлық ойындарда сәттілік тілейміз. Рабани, рахмет. Ильяс мырза, сәттілік тілейміз. Роберт, Рустам, ЦСКА міндет түрде ұтай. Қошеметтеріңіз, алғысыздеріне қоштасамыз. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Қазақстан тек қана алға. Арнайы қолтаңба.